Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заңға қол қойды. Құжат қайта сайлау құқығынсыз ұзақтығы 7 жыл бір президенттің мерзім туралы ережелерді қамтиды. Сондай-ақ конституциялық сот судьялардың өкілеттік мерзімдерін 8 жылға дейін ұлғайтып, Қазақстан Республикасы астанасының атауын Астана деп өзгертуді көздейді. Құжаттың жай-жапсары жайында біз дәл қазір заңгер Марат Бәшімовпен сөйлесеміз. Марат Советұлы, бұл заңның маңызы қандай? Сәлеметсіздер ме? Бұл заңның маңызы өте маңызды, өйткені өзіміз күтіп отырдық. Міне президенттік жарлығы бүгін шықты, енді ол күшіне кіреді, иә. Сонда президенттің 7 жыл мерзімі, бір уақытша мерзім ғой сол, иә. Солда біріншіден, екіншіден мынау конституциялық сот несінен кіргізген күші ол 8 жыл бір мерзім. Тағы да айтып кететін, өзіңіз айтып кеттіңіз, Астананы Нұрсұлтан атынан Астана деп атауға осы үш маңызды сұрақтар президент осыған өз қолын қойды. Енді ол бүгін жарлық шықты, күшіне енді кіреді, заңгерлердің бәрі сөйтіп айтып кетеді. Тағы да бір маңыздылық нәрсені айту керек. Конституциялық соттың жұмысы 1 қаңтардан басталады. Бірақ конституциялық соттың судьялары, оның тағайындауы, сенат, мәжіліс, оны президент, ол мына конституциялық заң қабылданған кейін ғана осындай процестер басталады. Сол үшін осындай нәрселерді өте маңызды деп біздің Астанаға бүкіл халықаралық бақылаушылар да қарап отырды, қоғам біздің бақылап отырды. Өте маңызды, біздің ең маңыздылығы біздің азаматтардың конституциялық құқықтарын жоғарғы деңгейге көтереді деп оны конституционалистер өзі бір өте айтып отыр.